Армысыз 24 кезет арнасында клиен үшін таласатты жоба. Қылышын сүйретіп қыш жеткенде жүргізушілерді алаңдататын жайттар көбейеді. Біреулер үшін дөңгелектерін дер уақытында ауыстырып үлгеру уайым. Ал екіншілері темір тұлпарларын қосымша жылтуды қалайды. Қырықтан шығудың жолы көлікті шуылды бәсендететін арнайы материалмен қаптау. Бұл бағдарламада осы мәселені жан-жақты зерттеп талдаймыз. Алдымен бізге қабылдасқан кейіпкермен таныс болыңыздар. Абылай Жұмағалиев, студент, бертінде темір тұлпар тізгіндеді. Қалта түбін қақпау үшін жанармай жемейтін үнемдісін таңдады. Қалағанына қол жеткенде оның кем-кетігіне көңіл аудармайсын. Көп өтпей көліктегі кейбір олқылықтар бірінің артынан бірі шыға бастады. Әсіресе қатты шуыл құлағына түрпідей тиді. Жылдамдық алғаннан кейін бір шуыл пайда болады. Ол дыбысты естімес үшін музыка дауысын қатты шығару керек. Басқа амал жоқ. Бұл жайт Абылайды мезетті. Жайлы көлік жүргізуіне үнемі кедергі келтіреді. Кейіпкеріміз жанармайдан үнемдегенмен жағымсыз шуыл жүйкесін жұқартуда. Тығырықтан шығудың жалғыз жолы бар. Темір тұлпарды діріл әсерінен оқшаулайтын материалмен ішінен қаптау қажет. Бірақ бұл қызмет түрін студент қалтасы көтеруі екіталай. Қаладағы орташа баға 130 мың теңгеден бастап қымбаттай береді. Одан төменін таппадым. Сондықтан клиент үшін талас бағдарламасына хабарластым. Клиент үшін талас бағдарламасының ұжымы өз зерттеуін жүргізді. Автокөліктерді жөндеу қызметіне сұраныс үнемі бар. Толассыз ұсыныстардан да кенде емес. 5 немесе 6 боксы бар көліктерді жөндеу орталығын құруға инвестиция қажет. Оның көлемі 400 мыңнан бастап 500 мың долларға дейін жетуі мүмкін. Мұндай жоба өз-өзін шамамен 5 жылдың ішінде ақтайды. Ал жылдық айналымы 250 мың 300 мың долларды құрайды. Ай сайынғы табатын табыс орташа 25 мың доллар болады. Шуыл өткізбейтін материал мен қаптау қызметі автосервистердің негізгі бағыт емес. Өз шеберліктерін көрсетуге дайын үш компанияны іздеп таптық. Олар Родео, Детайлин орталығы және Автоэксклюзив. Біздің компания көлік жөндеу қызметтерін ұсынады. Оның ішінде шуылды бәсеңдету. Біз көліктің барлық түріне, ескісінен бастап жаңасына дейін шуылды бәсеңдету материалын қаптаумен айналысамыз. Біздің компания шуылды бәсеңдету, көлікке брондалған қаптамалар орнату, авто дабыл қою секілді қызметтерін ұсынады. Бұл жігіттердің барлығы да тапсырыс алуға мүдделі. Бірақ сіздердің көз алдарыңызда осы тапсырыс клиент үшін таласқан тек біреуіне бұйырады. Біздің бағдарламаның шарты бойынша клиент қызмет құнын өзі белгілейді. Абылай нарықтағы барлық бағаны сараптады. Енді қанша қаржы жұмсауға дайын екенін айтуы ғана қалды. Мен бұл қызметтің түріне 100 мың теңгеге дейін беруге әзірмін. Бастысы, аз уақыттың ішінде сапалы етіп істеп берсе, көлігімді 2 күнге ғана бере аламын. Компаниялардың бұл шарт қайтар жауабы қандай? Олар аукционға тас түйін дайын. 60 секунд ішінде әр компания қызмет құнын белгілеуі тиіс. Бір ескерері, ол баға кейіпкер қойған құннан төмен болуы керек. Кімнің ұсынған бағасы аз болса, сол клиент үшін таласта жеңіске жетіп тапсырысты орындайды. Былайша бұл жұмысты 120 мың теңгеге жасауға болады. Көлік капотының астындағы аумақты өңдейміз. Меніңше осы автокөлікке бұл қызмет түрі 110 мың теңгеге шығады. Ярис көлігі дейсіз бе? Екі тәулік ішінде жасап біте аламыз. Жұмысына 100 мың теңге жұмсалады. Қаттырсақ бір күнде де бітіреміз. Ондай жағдайлар болған. Ал материал болса 90 мың теңгеге істейміз. Мен әрігетсе 87 мың теңгеге дейін түсіре аламын. Материалға жеңілдік бере алмаймыз. Сондықтан жұмыс есебінен ғана жеңілдік жасауға тура келеді. Ең төменгі шегі 80 мың болады. Одан төменге түсе алмаймын. Бұл көлік өте үлкен емес. Тиісінше жұмыста көп болмайды. Бәрін есептеп ескере отыра 75 мың теңгеге ғана түсе аламын. Бұл менің соңғы тоқтамым. Одан түсірмеймін. Ал керек болса, 75 мың теңгеге істеуге әзір. Кешіріңіздер, біз бұл ақшаға жұмыс істеуге дайын емеспіз. Өйткені өз еңбегімізді, өз атымызды құрметтейміз. Аукционда айқын басымдықпен Алексей және оның Детейлинг орталығы компаниясы жеңіске жетті. Олар енді айналдырған 2 күннің ішінде біздің кейіпкерге көлігін өндеп өткізуі тиіс. Қызмет құны 75 мың теңге. Оның тобы темір тұлпарды цехқа алып кетті. Тапсырысты ойдағыдай орындау қолдарынан келер ме екен? Алексей 50 мың теңге жеңілдік жасады. Бағдарламамыздың дәстүрі бойынша жұмыс барысын толықтай жете қадағалауымызға аламыз. Радио мен автоэксклюзив компаниялар да бақылау жүретінде қатысады. Ал клиент үшін таласып жеңіске жеткен Алексей мен оның тобы тапсырысты мүлтіксіз орындауға тырысады. Алексей бір оқпен екі қоянды атты. Өйткені олар шуыл бәсеңдетіп қаптамаларды сатумен де айналысады. 75 мың теңгенің шеңберінде біздің кейіпкерге өз өнімін ұсынады.
Бұл ақшаның ішіне барлық материал кіреді. Біздің өнімнің арқасында жұмыс ойдағыдай шығады деген сенімде. Діріл бәсеңдетіп, жылу сақтайтын материалға жоспарланған бюджеттің жартысы 40 мың теңге жұмсалды. Одан төмені жоқ. Біздегі материал негізінен Ресейден жеткізіледі. Қытайдікін алмаймыз. Өйткені Қытай өнімі бір жылдан кейін ақ қысыр бере бастайды. Материалдың әсері бар. Әсіресе қысайларында өзгелермен салыстырғанда көлік ішіндегі жылу жақсы сақталады. Көлік алдымен жууға жіберіледі. Жұмысты бастамас бұрын темір тұлпарды тазалап, ретке келтіру қажет. Одан кейін цехқа жеткізілген көліктің қаңқасы бөлшектенеді. Жұмыс көлікті бөлшектеуден басталады. Алдымен салонды аламыз, одан кейін қаптаманы жабыстыруға көшеміз. Бірінші қабат діріл болдырмайтын материалды саламыз, ол ең негізгісі. Екінші шуыл шағылыстыратын, ал үшінші шуылды бәсеңдететін материал жабыстырылады. Шуыл бәсеңдеткіш материалды қаптау үшін шеберге бірнеше құрал қажет. Олар бұрауыш пышақ пен майгетіргіш құрылғы. Бұл күні нарықта шетелдік өнімнен гөрі отандық материалдар басты. Бұл жерге желімнің қажеті жоқ, материалдар өзі жабысады. Ол үшін мына қағазды аламыз, жабыстырғаннан кейін фенмен кептіру керек, одан кейін тегістейміз. Атқарылмақ жұмыс бірнеше кезеңнен тұрады. Шеберлер көлік капоты, есігі, едені, төбесі мен жүк салық жаумақты кезек-кезегімен жеке-жеке өңдеп, арнайы материалмен қаптайды. Жұмыс бір тәуліктен үш күнге дейін созылуы мүмкін. Көлік әрі кетсе бізде үш тәулік болады. Оны толықтай бөлшектейміз. Әр тетігін бөліп аламыз. Олар толықтай өңдеп қайта құрастырамыз. Негізгі жұмыс есіктен басталды. Шеберлер тұтқа мен түймешікті қайта өңдеуге кірісті. Ішкі жағын ацетон қосындысы бар еріткіш пен шаңнан тазартты. Шуыл бәсеңдеткіш материал есіктің ішкі қабатына жабыстырылады. Одан кейін діріл болдырмайтын қаптамаға да кезек келеді. Ал есіктегі саңылауларды жабу жұмысы жіңішке материалмен жасалады. Қалған есіктер де осы технология негізімен өңдеуден өтеді. Жұмыстың әр кезеңін қадағалау қажет. Әсіресе көлікті бөлшектеп, қайта жинау жұмысы ең маңызды кезең. Өйткені бөлшектелген темір тұлпарды қайта құрастырғанда әр тетігі мен бөлшектерін шатастырмау керек. Бір жерден мүлт етсең, шатасасың. Кемшілік бізден кетіп, бір бөлшегін байқаусызда сындырып алсақ, қайта қалпына келтіреміз. Келесі қадам салонды шуыл бәсеңдеткішпен қаптау. Жұмыстың ең қиыны да осы кезеңде. Салон мен капот астындағы кеңістікті өңдеу оңай емес. Одан әрі еден. Шеберлер көлік орындығына бастан аяқ демонтаж жасайды. Ашық металл тазартылады. Оның үстіне арнайы пішілген діріл болдырмайтын қаптама қойылады. Бірінші қабаттың үстіне шуыл шағылыстыратын материал жабыстырылады. Бұл өнім өте жұқа және майысқақ. Барлық жұмыс фотокамераға түсіріледі. Ол кейін клиентке көрсетіледі. Әр кезеңде жеке-жеке толықтай фотоға түсіріп отырамыз. Біздің қандай жұмыс дегенімізбен клиент сол арқылы танысады. Болмаса қалаған уақытында келіп, жұмыс барысымен танысып кетсе де болады. Оның көңілі толмауы мүмкін емес. Өйткені шуыл бәсеңдеткіш материалды қойғанда түсірілім жасаймыз. Тіпті жинағаннан кейін де күмәні болса, қайта ашып көрсетуге дайынбыз. Бір көлікке Алексейдің 4 қызметкері жұмылдырылған. Әр қайсысы өз саласының кәсіби маманы. Бастысы, әр шебер тапсырыс бюджетінің 10% алады. Сондықтан бұл қызмет түріне сұраныс көлеміне олардың жалақылары тәуелді. Олар жаңа клиент тартуға және жұмыс сапалы әрі тез жасауға мүдделі. Өйткені жылдам істесе олардың да табысы еселене түседі. Сондықтан бізде апталап кезек күтетін клиенттер болмайды. Алексей мен оның тобына айына орташа 6-дан астам тапсырыс түседі. Кейгіздері қыруар табыс табатын сәттер де аз емес. Бір жерден мүлт кетсің, шатасасың. Кемшілік бізден кетіп, бір бөлшегін байқаусызда сындырып алсақ, қайта қалпына келтіреміз. Өйткені жұмысқа клиенттің көңілі толуы біз үшін маңызды. Біздің көлікке білек сыбана кіріскен мамандар көзілмей түні бойы еңбектенді. Ал кейіпкеріміз келесі күні темір тұлпарын алып кетуге келді. Клиент үшін талас бағдарламасының арқасында біздің кейіпкеріміз көңілге қонымды бағаға ойындағыдай сапалы өнімге қол жеткізді. Егер сіз де уақыт пен ақшаны үнемдеп сапалы өнім алғыңыз келсе, біздің жобаға қатысыңыз. Өтініштер 24kz арнасының ресми сайтында және әлеуметтік желідегі парақшамызда қабылданады. Мен сіздермен қоштаспаймын, келесі көріскенше.